осы умраны жами хаптаның Айша анамыз радиялы мешітте мехап деп бастадық. Сол жерде ниет қылдық, намаз оқып, сонда айттым, анам анам Сәлиманың рухына арнаймын дедім. Бірақ әкесінің атын ұмытып қалдым. Енді содан міне қазір жақындап қалды. Қазір 6-шы курсқа кірдік. Қазір бұл жаққа келіп, Маруада 7-ші курсты бітіріп, сол жерде дұға қыламыз тағы. Сөйтіп, мен апама осы бір умра қажылығын арнап, енді бұл болады дейді ғой, бұл барады дейді. Мына әйтеуір перзент